Үкіметтік емес ұйымдар мен бұқаралық ақпарат құралдары заңнамасы жетілдіріледі. Сондай-ақ волонтерлік фронт кеңселері ашылады. Алматы облысы Талғар ауданының жұртшылығымен кездескен ақпарат және қоғамдық даму министрі Асқар Омаров осылай деді. Жиын сұрақ-жауап форматында өтіп, тұрғындар министрге жергілікті басылымдарды дамыту, көп балалы аналарға және кәсіп бастағысы келетін жастарға мемлекеттік көмекті күшейту жайлы сауалдарын жолдады. Қазір Талғарда бірде бір радио станция жоқ. Біз радио хабар таратумен айналысамыз. Радио ашсақ па деп едік. 46 ауылды түйістірген Талғар ауданының тұрғындары министрге сан алуан сұрақтар қойып, өз ұсыныс пікірлерін де жеткізді. Жиынға келген жұртшылықтың қарасы қалың болды. Басқосуда Асқар Омаров министрліктің атқарып жатқан маңызды жұмыстары мен алға қойған міндеттерін баяндады. Министрлік азаматтық қоғамды дамыту, үкіметтік емес ұйымдарды қаржыландыру, волонтерлік қызмет сынды бағыттардағы заңнаманы жетілдіруді көздейді. Қазір тиісті жұмыстар атқарылып жатыр. Жиын барысында жастардың кәсіп ашуына мемлекет тарапынан көрсетілетін көмек түрлері, волонтерлік фронт кеңселердің ашылуы және гранттық қаржыландырулар жайлы айтылды. Сондай-ақ жергілікті басылымдарды дамыту және ақпарат саласына қатысты заңнамаға енетін өзгерістер талқыланды. Заң қандай болады? Заң ішінде не болады? Бәріміз отырып шешеміз. Бірақ төрт бағытын білеміз. Бірінші бәсекелестік, екіншісі сөз бостандығы, үшіншісі заманға сай болу керек, төртінші жауапкершілік. Жалпы кездесуден кейін министр Асқар Омаров азаматтарды жеке қабылдады. Талғардың әр тұрғынның мәселесі жіті қаралатынын жеткізді.